облыстық мәслихат депутаттары шалғайдағы ауыл әкімдерімен қайтадан онлайн байланысқа шықты бұл жолы шалқар әйтеке би алға ырғыз аудандары ауылдық округ әкімдері атқарылып жатқан жұмысымен бөлісті бейне байланыс кезінде ырғыз ауданын дамытудың проблемалық мәселелері қаралды әсіресе тұрғын үй мектеп кітапхана құрылсы газ құбырын жеткізу және жол салу жайы көпті алаңдатады сонымен бірге мұнда байланыс әлсіз интернет жоқтың қасы байғаниндіктерде дәл осыған ұқсас проблемаларды көтерді балалар ойын алаңын салу жастарды кәсіп ашуына жағдай жасауды сұрады ал алғалықтар әлеуметтік нысандарды жөндеуге қатысты жобасымен бөлісті конференция қорытындысы бойынша депутаттар көптеген ұсыныс енгізді